Soğutkan ben жасым 88-ге келді. 1914 жылымын. Басымдан өткерген шаруам өзімше аз болған жоқ. Ризамын көрген бейнетіме де 33 жасқа келгенде істеген ісіме де 32-ні бастан өткіздік. Қырылған халықта әке шешеміздің арқасында 32-ші жылы, 31-ші жылы Балқашқа көшіп, Балқаштың өңірінде бір жездеміз бар еді. Әкеміздің қарындасының жолдасы Жалайыр Жағыпар деген кісі. Сол кісінің қорасына барып, сол жерде қамыс тоқыдық. 30, 32, 33, 34 жылға елге оралдық. Өзіміз кеткендегі қалған ағайындарымыз келгенде қорадан сүйегін таптық. Шыпырлаған сүйек жатқан айтуға келмейді. Қорада барлығы бір жерге жиналған аш адамның мына несін шаштан табуға болады екен. Бір ағамыздың әйелі немере Сара деген кісі бар еді. Бөлге Сыдықбайдың қызы. Сол жарықтықтың соны қара таптық. Сүйегінің жанында шашы жатыр екен. Ұзын шашы өкші сап-сары. Соны қара басқа алып кеткен сүйек. Одан алғашқы жиналғаны 30, 31, 30, 34, 35, 36. Осы уақытта одан келіп 37 келіктік. Мен өзім мынау жарды бойындағы Шекеме дейді. Мектеп сонда соған түсіп, содағы жеке өгізбен анау өзі 35-40 шақырымдай жерге 2-3 баланы әкеміз алып келіп, сол Шекемеге тапсырған. Сол Шекемеде өзіме бірге болған қазір күні шейін бар Пұсатаев Жақия деген азамат осында соғысқа бірге барды. Әр жерде кездескенде памяттік үшті айтып отырады. 60 жыл болды. Бұл кісімен мен жолдас болғаныма, бірге жүргеніме деп сөйлеп айтып отырады. Одан 37-ні көрдік, 38-ші жылда неге кеттім? Әскерлікке, онда да үйден кеткен жоқ, сол Балқаштан кеттім. Балқашта жүріп. 38, 39, 2 жыл армияда болдым. 39-ші жылы 3 айлық Финляндияның соғысы болды. Оған қатыстым. Жанымда осы мынау Милебұлақтікі Ратай деген азамат бірге служба етті. Сол соғыста бірге болды. Осы мынау отан соғысына арадан келгенде кейін 42-ші жылы келіп милицияға тұрдық. Милицияда тұрып, бәрібір бізді қоймайды. Біз кетеміз, одан да мынау артқа семьямызға көмек болсын деп екеуміз тіленіп, сұранып, милициядан екеуміз де милицияға отырғанбыз. Содан 42-ші жылы отан соғысына кеттік. Оған отан соғысында жоқ, жаңағы 39-ші жылы служба еттік. 45-ші жылға шейін Кабелерский полкта болдық. Оған тілегенде Жаңғыз Ақкеңгір тілегеміз.
бүкіл халқымыз тілегі иншалла тілек орындалады ғой. Қазір бет жаман емес. Мына 12-13 жылдан бері басқарып келе жатыр ғой. Өзіміздің халқымыз Назарбаев иншалла соғыс болмасын, халық аман болсын, балалар тілегіне жетсін. Қазір барлығы да түзелді, әрбие де түзелді. Отан үшін балалар жанын берсін. Өз отан деген нәрсесі бөлек. Бұрынғыда елдің құлшылығында жүріп келдік қой, жетеді ғой, 74-75 жыл. Тілімізден де айырдық, дінімізден де айырылдық. Енді қазір басқа жыл сияқты. Қазір ғана оқып жатқан қазір қаламен дара деймін, тіпті жақсы газет екен. Сонда неше түрлі нелердің, журналистердің әңгімесін айтып жатқан, соны оқып жатырмын. Енді тілек сол қалқам, ризашылық барлығы, халық тиіс болса, осы өзіміздің ішімізден бірін-бірі төткілемей, өзіміздің ішімізден шықпай мына қалауыздық бақтығыс деген бір пәлелер бар ғой. Сол көрдіп, айтып жатады. Таңертең радиода тыңдап отырамын. Содан аман болса, иншалла аман болады ғой. Өйткені халықтың беті түзу ғой. Сол оққан деген айтайын басқа. Тек тыныштық, амандық болсын. Бетіміз жақсы, бет жақсы қазір. Дастархан тоқ, нан бол. Иншалла жақсы болып тұр ғой барлығы. Сол аман болсын. Жақсы рахмет. Басқа не айтайын қалқам.